Есіңде болсын. Егер көңілің алай түлей толқып, жүрегің тыншымаса, ол сенен тәубе талап еткен күнәлардың қыспағы деп ұққайсың. Мұндай жағдайда Алладан кешірім сұраумен жүрек тыныштық табады. Нығметтер көбейеді және несібі ойламаған жерден келеді. Иә, Алламен әрдайым осындай байланыста болу қауіпсіз өмір, уайымсыз көңіл, тыныш жүрек сыйлайды. Егер Алла біреуді құртқысы келсе, оны қорғап қалуға ешкімнің шамасы келмейді. Ал егер Алла біреуді сақтайын десе, оны жоюға ешкімнің құдіреті жетпейді. Сондықтан арқаны Аллаға ғана сүйеген пенденің жүрегі тыныш, көңілі шат, мерейі үстем боларына еш күмән жоқ. Құлақ салшы. Егер басыңа іс түскенде адамдардың бәрі сені тастап қашса, онда Алланың өзі ісіңді шешуді өз құзырына алғысы келгенін деп түсін. Кімге Алла жары болса, оның өтпейтін өткелі жоқ. Арқан келген сайын үзілуге жақындайды. Сол сияқты іс қиындаған сайын жәрдем мен жеңілдікті күте бер. Егер қиындық інге кіріп тығылса, жеңілдік оны жеңу үшін артынан кіререт деген екен ғалымдар. Егер қайғырсаң, Алланың есігін қақ. Қайғың одан әрі ұлғайса, ол есікті одан да қаттырақ қақ. Қуаншы. Егер өзге көп адамдардың жүрегіндегі беймаза ойлар мен құлазған бостықты көре алар болсаң, өз халің үшін Аллаға көп шүкір етер едің. Құдай тағала басыма қиындық берді деп, сосын Алланың ол арқылы одан да үлкен бәледен аман сақтап қалғанына көзі жеткен пенде, Алланың мейірімі не деген кең, не деген мейірбандық деп таңғалар еді. Қиындықтың артынан келетін жақсылығы болады. Кімнің сабыры азайса, қиындықтан кейінгі жақсылығы азаяды. Сабырлық жақсылықтың кілті. Ұнамаған іске сабыр етіп жақсылық күтуде көп жақсылық бар екенін ешқашан ұмытпа. Түсінші, егер кеудең сығымды алып, өмірің қараңғылана бастаса, аса мейірімді ерекше жұмсақ, жомарт, жанашыр, кеңпейіл Раббыңның бар екенін есіңе ал. Ол барлық жоғалғанның орнын толтыра алады. Алла Тағала пенденің өзіне дұға жасап, өтініп, екі дүние жақсылығын сұрағанын жақсы көреді. Бұл жаратушының адамға деген мейірімінің бір көрінісі. Адам сұрай берген адамға ашуланатын болса, Алла сұрамаған пендесіне ашуланады. Ешбір адам Алладан сұрап, оған жауап болмады ғой деп күдер үзбесін. Себебі Алла Тағала жаратылыстың жаманы, шайтанның атасы Ибілістің өзіне сұраған берген. Ибіліс, қайта тірілетін күнге дейін маған мұрсат бер деді. Алла Тағала, шынында сен мұрсат берілгендерденсің деді. Ағраф сүресі 14-15 аяттар. Алладан өз қажетін сұраған адам дұғасының қабыл болатына күмәні болмасын. Себебі дұғаның қабыл болуының негізгі шарты қабыл болуына күмән келтірмеу. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям Аллаға дұғаны оған жауап болатынына сенімді түрде жасаңдар деген. Қарашы, пенде жүрегімен Аллаға қарай бұрылса, Алла өзге жұрттың жүрегін оған қарай бұрып, олардың оған деген сыйластығын арттырып қояды. Сан қиындықтың ащы дәмін шынай татқан адам ғана бақыттың тәтті дәмін артығырақ сезеді. Өзгенің халін тереңірек түсінеді, әрі қиналған пендеге көбірек болысады. Саған сүйініш болатын жақсылықтар ойламаған тұстан, күтпеген сипатта келуі мүмкін. Құранда Алла, әрі ол мейірім болған жаңбырының алдында желдерді қуанышты хабар ретінде жібереді деген. Ағраф сүресі 57-ші аят. Ойлашы, өзіңнің жағдайың мен халіңе тереңірек ой жүгіртсең, Алла Тағаланың сен сұрамай-ақ саған көп нәрсені бергеніне көзің жетеді. Сол себептен қалауың орындалмай, дегеніңе жете алмай жатсаң, Алланың бермегенінде сен үшін үлкен жақсылық бар деп түсін. Адамдарға жасаған жақсылығың қиямет күні баршаға аян болады. Сауаптарың жәннатқа жетелеп, кеудеңді мақтаныш кернейді. Бұрын-соңды болмаған бақытқа бөленесің. Мұндай бақыт бұл дүниеде ешкімге берілмеген. Сондықтан
пенделер жақсылығымды түсінбеді, білмеді, бағаламады, қарымын қайтармады деп міндетсініп, қапалануың еш орынсыз.